Петро Қазақстан Шымкент мұнай өңдеу зауытының ұжымында қазақ халқының барлық салт дәстүрі көрініс тапқан Наурыз мерекесі тойланды. Сәуірдің мамыржай күндерінің бірінде тойланған қазақ тойы Қыдырата батасымен басталды. Қонысың өрісті болсын, еккенің жемісті болсын. Аумин! Бүгін жұмысшылар өздері қуанып жатыр, бәрі ерекше өтіп жатыр. Жыл сайын ол компания өткізеді Наурыз мейрамдарды. Бәріне әріптестері, бәріне қонақтарды келген жатқанда Наурыз мейраммен құттықтап жатырмын. Отбасына бақ береке болсын, аманшылық болсын, той жақсылық болсын. Енді біз кәсіпкерлікті істегеннен кейін айтамыз, айлықтарды да көтеріп берсін басшылар, біздің жұмысшыларға да. Аманшылық, тыныштық болсын. Бұл күнгі мерекеге зауыттағы қызметкерлердің барлығы дерлік отбасымен қатысты. Наурызға келген жұмысшылар мен қонақтар мерекелік ақ дастарханнан дәм татып ұлттық ойындар ойнап, мәре-сәре күйге бөленді. Арқа-жарқа болған қауымның бір тобы арқан тартып ойнаса, енді бір тобы кіртасын көтеріп, күш сайыстырды. Ал ұлттық киіммен алтыбақан тепкен жастар жағы көпшіліктің назарын аударып, мейрамның сәнін кіргізді. Бүгінгі Наурыз мейрамы өте бір ерекше кезде өтіп жатыр. Неге десеңіздер, қазір кезекті жөндеу жұмыстары аяқталып жатыр. Міне Петро Қазақстанда болып жатқан. Ол да бір сәтті аяқталды деп есептеймін. Қызметкерлер атынан, осы зауыттың істеп жатқан, ремонт өтіп жатқан жұмысшылардың атынан істеп жатқан Петро Қазақстанда және сол атқарып жатқан подрядный организациялардың атынан көп рахметімізді айтқым келеді. Наурыз мейрамдарыңыз құтты болсын. Мереке барысында халық әндерде назардан тыс қалған жоқ. Той алаңынан ұлттық аспаптармен әуелете ән салған әншілерімізбен қатар мұңбырала билеген бишілеріміз де табылды. Осылайша қазақтың ұлттық өнеріне келген қонақтар да тәнті болды. Барлықтарыңызды Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Өнерпаздарға мың алғыс. Жұмысшылардың бәрі де қарбалас еңбек етіп жатыр. Бірақ бұл барлығымыздың бірге осындай айтулы мейрам әз Наурыз мерекесін тойлауымызға кедергі келтіре алмады. Барлықтарыңызға денсаулық, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Зауытты жаңғырту жұмыстары аяқталғаннан кейін қазақстандықтарға көп пайда әкеледі. Шығарылатын мұнай өнімдерінің сапасы жақсарады. Шымкент мұнай өңдеу зауытының ұжымында өткен Наурыз мерекесі осылайша тойланды. Мереке соңында кәсіпорынның жас мамандары заманауи флешмоб қойып, көпшіліктің көңілін көтерді. Жанерке Құмар, Талғат Абдинаев, Ербол Махашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.